университетіміздің ректоры Ерлан Баташұлының бастамасымен жалпы Қазақстан өңірінде осы университеттің өз экспедицияларымен Қазақстан аймақтарын археологиялық жағынан зерттеу жұмыстарын бастаған болатын. Соның ішінде біздің археология этнология кафедрасының жұмыстары осы Атбасар, осы Астана төңірегінде Көкшетауда, Шағалалы өзенінің бойында Шығыс Қазақстан облысының Абай, Аягөз, Жарма аудандарында зерттеу жүргізуді қолға алған болатынбыз. Ол өткен алдыңғы жылдардан бастап 2014 жылы жұмыста басталған болатын. Оған дейін Астана төңірегіндегі жаңа айтып кеткен Бозоқ қалашығында және Шағалалы өзенінің бойындағы Көкшетауда Шағалалы қонысын, қола дәуірінің қоныстарын зерттеу жұмыстарын жүргізді. Енді солардың ішінде үлкен қомақты зерттеулер жүргізгеніміз бұл Шығыс Қазақстандағы Абай ауданында Шыңғыстау археологиялық экспедициясы. Бұл археологиялық деп қана қоймай, біз бұны кешенді зерттеу түрінде ұйымдастырдық. Кешенді дегенде біздің кафедраның мамандары, археологтар, этнографтар және басқа да жаратылыстану ғылымдарының архитекторлары, генетиктер, антропологтарды атсастыра отырып зерттеп, бұл жерден біз мысалы сол жерде қазақ халқының әдет құрып салт санасын жоғалып бара жатқан және археологиялық жағынан қола ерте темір түркі дәуірінің ескерткіштерін зерттеп қана қоймай, оны қалпына келтіріп аспан астындағы музей үшін жандандыру мақсатында сондай жұмыстар атқарды. Солардың ішінде біздің зерттеулерімізде археологиялық қомақты деген қола дәуірінің тас жәшіктерінен адамның аяқ жағынан 140 асық табылған болатын. Яғни бұл асықты біздің жай баланың ойын ретінде қарастырғанмен қазақ халқының мынау асыл мұрасы екендігі, сонау асықтың көне дәуірлерге баратындығы, яғни біздің дәуірімізге дейін 3200 жыл бұрын біздің жерімізде асықты ойын ретінде қолданғандығы, олардың табылған асықта қызыл түсті қынамен боялғандығы, тесілгендері, егілгендері бар, мойынға тұмар қып тағып жүргендері бар, соның барлығы осы асықтың үлкен тереңде тарих екендігін көрсетеді. Одан кейін бұл жерде бір айтып кететін нәрсе, асық тек қана бір баланың ойын ретінде емес, ол кәдімгі асықпен байланысты бізде көп қарамағанмен дүние көп. Мысалы жетігеннің әрбір шегіне астына асықты қою, асығың алысынан түссін деген сияқты көптеген асыққа байланысты теңеулер, көптеген асық ата дейтін оңтүстік өңірде мазар бар, ол кісі жөнінде де мынау ұл бала болу үшін асықты еріп көріп жататын, анау алтын сақа дейді, асыққа байланысты көптеген материалдар жинақталып, осыған байланысты қазір монография дайындалуда. Бұның дүниетанымы жөнінде және ол асық деген ойын тек далада балалар ойнайтын ойын ғана емес, мынау қазіргі уақытта белгілі ханталапай, сасыр дейді, құмар дейді, көптеген үстел үстінде ойналатын ойындар болған. Оның барлығы қазір біздің санамыздан өшіп, тек қана асық далада балалардың ойын ретінде қалып қойған. Осының барлығын жаңғыртуға үлкен себеп болды. Сонымен бірге осы қазбадан бізге сүйектен жасалған атап кететін бір нәрсе, бұл сүйек скальпель табылды. Сол кезде хирургияның болғандығын дәлелдейтін, яғни бұл 3200 жыл бұрын тағы да. Одан кейін адамның бас сүйегіне трепанация жасаған, бас сүйекке операция жасаған, бұрғылап тесілген, оны алдағы уақытта суреттерінде көрсетуге болады. Қоладан жасалған әшекей бұйымдар, киіздің қалдығы табылды. Яғни сол уақытта киізді басуды білген нақты біздің ата-бабаларымыздың дүниесі екенін көрсетеді.